Бүгін Балапан телеарнасының туған күні. Балғындардың сүйікті арнасы 2 жасқа толды. Аз уақытта көрінер, бірақ осы 2 жыл ішінде Балапан телеарнасы елеулі жетістіктерге жетіп үлгерді. Балалардың айнымас серігін айналды біріншіден. Екіншіден бүлдіршіндердің ой өрісін дамытып, зерде зейінін ұштайтын, тәлім тәрбие беретін, ұлттық тарихпен салт-дәстүрді санасына сіңіретін сан түрлі бағдарламаларды дүниеге әкелді. 2 жасар Балапанның биыл балаларға тағы қандай базарлығы бар? Гүлжазира Ғалиқызынан білейік. 2 жасар Ерсұлтан Балапан телеарнасымен түйдей құрдас. Байыбына бармаса да, тілі былдырлап көмекейі бүлкілдеп теледидардың алдынан шықпайды әйтеуір. Әпкесі 9 жасар Тоғжан да Балапанның тұрақты көрермені. Маған Балапанның арнасы ұнайды, мен оны үзбей көремін. Анда көп деген алақай балақай деген және басқа да. Және басқа да көп деген ертегілер мен мультфильмдер бар. Ел боламын десең телеарнаңды түзе дейді былайғы жұрт. Қаншама қазақ баласы Никелодеон, TJ секілді жат жұрттық телеөнімдерге телміріп келді. Ұсқынсыз, ебедейсіз кейіпкерлерге толы мультфильмдеріне алданып келді қанша бала. Тәлім тәрбиесі кем, сол арналарды ығыстыра алатын отандық өнімдердің телеэкранға шыққанына шүкір дейді ата-ана. Жас өспірімдерге, мына өз балаларымыз бар, бәрі Қазақстанның балаларына осы канал тек қана жақсы тәрбие әкеледі деп ойлаймын. Өйткені Қазақстанның тілін дамытып, мына неше түрлі теледидар бағдарламаларын көбейтіп, қазақ тіліне үйретіп, Қазақстанның бүкіл жерлерін көрсетіп, осылай балаларға тек қана жақсы жағынан тәрбие әкеледі. Бала деген талғампаз келеді. Ең кірпияз көрермендер де солар. Бірақ Балапан балаларды баурап алды. Түрлі танымды қызықты бағдарламалардың арқасында. Балапан телеарнасының ең елеулі жетістіктерінің бірі ол елімізде кенже қалып жатқан отандық анимацияның дамуына серпін берді. Оның жемісін балалар көріп те жүр. 100 сериялы ғажайыпстанға саяхат, 13 бөлімнен тұратын балдырған танымдық мультхикаясы соған дәлел. Сондай ақ балаларға арналған тұңғыш телехикая түсірілді. Санжар мен Қайсарды айтамыз. Бұдан бөлек зерде бала тілі бал, санамақ, жүзден жүйрік, дәрумен, он саусақ, жолың болсын балақай, ай жұлдыз, Күлекеш хабарларда кішкентай көрермендердің көзайымына айналды. Балалар үшін жаңағы бір жағынан ақылшы, бір жағынан кеңесші, бір жағынан оқытушы, үйретуші осындай бір функцияларды да атқарады. Өйткені біз балаларды санауға үйретеміз, біз балаларға сурет салуды үйретеміз, біз балаларға әдемі сөйлеуге, әдемі ән айтуды, жолда қалай жүру ережесін барлығын үйретуге тырысамыз. Қазақстан телерадио корпорациясының құрамына кіретін Балапан телеарнасы бүгінде әлемнің ең үздік кинокомпаниясы Walt Disney-мен келісім шарт жасасты. Енді әлемнің ең үздік анимациялық өнімдері Балапан телеарнасы арқылы көрермендерге жол тартпақ. 3 жасар мен 12 жасар балалар аралығын қамтитын бұл телеарнаның жүгі өте ауыр десем болады. Біз біріншіден кішкентай бала тәрбиесінің идеологиясын, яғни бала тәрбиесі қандай болу керек, қазақ баласының тәрбиесі қандай болу керек, соны біз бағыттау үстіндеміз, бағыттаймыз. Біз соған мысалы кірпіш сияқты қалап отырмыз, иә. Сол себептен ауыртпашылықпен бірге жауапкершілік өте үлкен. Балапан арнасы таяуда ғана Астанадағы Қазмедиа орталығына қоныс аударып, сандық форматта хабар тарата бастады. Туған күнінде осы орталықта атап өтті. Бұл да телеарна тарихындағы елеулі оқиға. Гүлжазира Ғалиқызы, Сапар Ахын Қалжан, Қазақстан ұлттық телеарнасы.